Осужденному 1 январь куны Узбекистан Республикасы Хакимшлик Шуапкешлик Хаккындағы кодексының 245 һәм 245 прим 8-нче статьяларына өзгерістер кіргізу хаккындағы низамына президентіміз тарапынан қол қойылған еді. Міне осы хаккында Қарақалпақстан Республикасы Әділік министрлігінің қанекесі толық мағлұмат береді. Кыргызлыгын өзгерістерге көре төмендегі құқық бұзарлықларға байланысты істер бизнес омбудсмен тарапынан көріп шығылады. Яғни физикалық һәм юридикалық шахслар мұражайлар хақындағы низамдылықты бұзу, жер учаскасын низамсыз алып қою, жеке мүлік құқығын бұзу, іспермелер жұмысларын тексеру һәм финанс қожалық жұмысын тексеру тәртібін бұзу, іспермелер жұмысларын һәм олардың банк операцияларын низамға қайшы түрде тоқтатып тұру, іспермелерді қауіндерлікке һәм басқа ләжларға мәжбүри тарту, жеңіліклер һәм преференцияларды қоллаудан низамсыз бас тарту, қолламау, ямасы қоллауға тосқылық ету, іспермелер есап бетіндегі пұллар бар екенлігі хақындағы мәлімлемені низамға қайшы түрде талап етіп алу, іспермелерден низамшылықты бұзылған халда хүжетлі талап етіп алу. Осы низам қабыл етілгенге шекем осы құқық бұзарлықлар жинаят істері бойынша судлар тәріпмен көріп шығылған. Уәкілі атынан хакімшілік құқық бұзарлықларға байланыслы жұмысларды көріп шығуға хамде жәрима қоллауға оның орын басарлары хам уәкіл аппараты ұсы инспекторлары хақлы. Осы низам расми жарияланған күннен бастап күшке кіреді.